компания таңдау бүгінгі таңда көп адам қателесетін ең үлкен мәселелердің бірі. Көпшілік тез табысқа алданып, ақша өзінен өзі қосылады, өнімді бір рет алсаң болды дегенге сеніп қалады. Бұл таза қаржы пирамида классикалық схемасы. Өкінішке қарай бір рет қателескен соң адамдардың бизнеске деген сенімі жоғалады. Ал шын мәнінде дұрыс компанияны таңдаудың бірнеше нақты критериясы бар. Өзінің нақты өнімі болуы, завод өндіріс базасы болуы, шикізатының анық тексерілген болуы, зерттеулерге негізделуі, сапа сертификаттары, табыс моделі шынайы түсінікті болуы. Оқыту қолдау жүйесі бар компания, құрылымы ұзақ мерзімге бағытталған. Міне осы критерийлердің бәрін салыстыру арқылы ғана адам дұрыс шешім қабылдайды. Ал біз Success Together маркетплейсінде осы талаптардың бәріне толықтай саймыз. Біздің ең үлкен айырмашылығымыз өзіміздің жеке зауытымыз бар. Өнімдер сырттан емес, өзіміз өндіреміз. Бұл сапалы толық бақылауға мүмкіндік береді. Өз шикізатымыз бар. Соның ішінде дигидрокверцетин, клиникалық зерттелген, қасиеті дәлелденген, табиғи компонент, өнімнің құрамына қосылатын қоспалар тексерілген, жоғары сапалы, таза аймақтардан алынған. Яғни бізде қайдан келді деген күмән болмайды. Барлық өнімдер зерттеулерден өткен, қауіпсіздік пен тиімділігі құжатпен дәлелденген, күшті оқу жүйесі бар. Бизнеске жаңадан келген адам нөлден бастап толық түсініп үйрене алады. Түсінікті ашық табыс жоспары, тапқан табыстың тең жартысы партнерларға төленеді. Бұл нарықтағы ең жоғарғы көрсеткіштердің бірі. Ал пирамидаларда не жоқ? Жай ғана өнімді көрсетіп қою үшін қойылады. Завод жоқ, шикізат туралы ақпарат жоқ, табысы ақша өзінен өзі келеді деген жалған уәде адамдарды тек ақша салуға итермелейді. Ұзақ жұмыс істемейді. Сондықтан біреу сізге бір рет өнім алсаң болды, ай сайын ақша өзінен өзі қосылады десе, бұл 100% ертегі. Мен мұндай нәрсеге сенбеймін және басқаларға да абай болуға кеңес беремін. Success Together қысқа мерзімді оңай ақша емес, зерттелген өнімдері бар, заводы бар, табысы нақты есептелінетін ақ бизнес. Егер біреу шынымен тұрақты табыс тапқысы келсе, онда шынайы өндіріске, нақты өнімге, адал жүйеге келу керек.